Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендегерей. Қайырлы күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын Наурыз мейрамымен құттықтады. Алматы қаласындағы жұмыс сапарында президент Астана алаңында өтіп жатқан мерекелік шараға қатысты. Мінбердегі сөзінде төл жаңа жылымыз, Наурыз мейрамын ата дәстүрімізге сәйкес барша жұртшылықтың бір ел бір халық болып қарсы алатынына тоқталды. Биыл ұлыстың ұлы күні Рамазан айымен тұспа-тұс келіп отыр. Қазақ жеріндегі дін мен дәстүрдің үйлесімі дәл осы кезде айқын көрінеді деді Қасым Жомарт Тоқаев. Мемлекет басшысы биылдан бастап Наурыз мейрамы 10 күн бойы аталып өтіп жатқанына тоқталды. Наурызнамаға сәйкес, бүгін елімізде ынтымақ күні. Бұл күн астархан жайып, бірлік пен ынтымақ еліміздің басты құндылықтарының бірі. Біз жанашырлық, тілеулестік сияқты асыл қасиеттерді дәріптеуіміз керек. Еліміздің бірлігі мен татулығы әрдайым бекем болса, елдігіміздің тұғыры мәңгі болады. Мен бұған кәміл сенемін. Төрт ауқымды жобанда атап өтті. Нақты айтқанда көптеген жылу орталығы және инженерлік желілер жаңғыртылады. 12 мың шақырым жол салынып жөнделеді. Сонымен қатар 300 мың адам табиғи газдың игілігін көре бастайды. Ауыл мен аудан тұрғындары үшін жаңа тұрғын үй бағдарламасы іске қосылады. Мемлекет басшысының айтуынша әлеуметтік жағынан осал топтағы азаматтар үшін несие өсімі 7%-дан аспайтын болады. Ал жалға берілетін баспана саны бірнеше есе көбейеді. Құттықтау сөзінен кейін алаңға жиналған жұртшылықпен бірге мерекелік концертті тамашалады. Мұның бәрі халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға ықпал етері сөзсіз. Елге халыққа арналған осындай игі шаралар міндеті түрде жалғасын табады. Баршаңызды бүгін көктем мерекесімен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Ұлыс оң болсын. Ақмол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш бола берсін. Қазақстан мен Қатар үкіметтері құны 17,6 миллиард доллар болатын инвестициялық жобаларды іске асыруды бастады. Премьер-министр Олжас Бектенов жұмыс сапарымен Дохаға барып, осы мәселеге қатысты бірқатар келіссөз жүргізді. Үкіметаралық кездесуде екі мемлекет басшылары қол жеткізілген уағдаластықтардың орындалуы қаралды. Қазақстан тарапы Қатар нарығына халал ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізуге дайын екенін жеткізді. Қос елдің кәсіпкерлері ынтымақтастық орнатуды бастап кетті. Келіссөзде ұзақ мерзімді стратегиялық әріптестік орнату туралы келісімге қол қойылды. Ел инвестициялық жобалардың ішінде газ өңдеу зауыттарын салу, электр және су электр станциясы бар, одан бөлек бидай, бұршақ және сүтті терең өңдеу зауыттарымен елдегі газбен қамту мәселесі қамтылған. Қазақстан Республикасының үкіметі барлық бағыттар бойынша жан-жақты және өзара тиімді ынтымақтастықты дамытуға дайын екенін айтқым келеді. Жаңа ғана біз бек мәртебелі әмір мырзамен кездестік. Өте жақсы кездесу, жылы кездесу болды деп ойлаймын. Және өзіңізбен жаңа ғана осы кездесу алдында жақсы әңгімелестік. Барлық бағыттарды терең талқыладық деп айтуға болды. Аса ірі көлемде алаяқтық жасады деген күдікті Біріккен Араб әмірліктерінен экстрадицияланды. Бұл операцияны бас прокуратура мен ішкі істер министрлігінің қызметкерлері еліміздің сыртқы істер министрлігінің көмегімен жүзеге асырылды. Күдікті 2010 жылы танысын алдап банктен несие алу үшін кепілдік беруші ретінде көндірген. Кейін тиісті ақшаны алған соң ізім ғайым жоқ болып кеткен. 10 жылдай халықаралық іздеуде болып, былтыр Біріккен Араб әмірліктерінде ұсталған. Ол жәбірленушіге 260 миллион теңге ден астам шығын келтірді деген күдік келінген. Қазіргі уақытта ұсталған азамат Астана қаласының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оның кінәсі дәлелденсе, мүлкі тәркіленіп 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еліміздегі таза су қоры жыл санап азайып келеді. Алдағы 8 жылда тіршілік нәріне тапшылық 15%-ға жетуі мүмкін. Сарапшылар осылай деді. Қазір мәселені шешуге отандық ғалымдар атсалысып жатыр. Олар судағы ластаушы заттардың ыдыстарын жеделдететін фотокатализатор жасап шығарды. Оның экологияға да оның әсері бар көрінеді. Тақырыпты тілші тарқатсын.
Адамзат үшін ауадан кейінгі қажеттілік суда онсыз тіршілік тоқтайды, бірақ ол шектеулі ресурсқа айналды. Таза су қорының көлемі азайып жатыр. Мәселені шешуге отандық ғалым Батухан Татықаев 4 адамнан құралған командасымен кіріскен. Мысалы, мына ұнтақ тәріздес зат фотокатализатор деп аталады. Ол күн сәулесінің әсерінен судағы ластаушы заттардың зиянсыз элементтерге ыдырауын тез іске асырады. Сондай-ақ ол оңай синтезделеді. Фотокатализаторларды біз қоршаған ортаны тазарту үшін және жасыл сутек өндіру үшін қолданамыз. Қоршаған ортаны тазарту дегенімізде органикалық заттармен ластанған суларды фотокаталитикалық жолмен тазарту және ауадағы органикалық ұшқыш заттарды фотокаталитикалық жолмен тазарту болып табылады. Қоршаған ортаға зияны аз тиетін технологияларды дамытуымыз керек. Ар енді біз химиялық технология деген кезде, әрдайым бізге энергия көзі керек. Энергия көзі ол күн сәулесі. Қазір елімізде 600 мыңнан астам адам таза ауыз суға зәру. Бұл ресми статистика. 2040 жылға таман оның тапшылығы 50%-ға жетеді деген болжам да бар. Ал 2050 жылы еліміз суға өте мұқтаж елдердің санатына кіруі мүмкін. Сондықтан экологияға оң әсер тиетіндей су тазартатын жаңа технологияларды жасаған ғалымдарға қолдау қажет, дейді сарапшылар. В Казахстане очень много промышленных объектов, напрямую влияющих на водные ресурсы. Казахстанда су ресурстарына әсіресе оның ластануына әкелетін өнеркәсіп орындары көп. Қазір елдегі 69 өзен ластанған санатына кіреді. Тек 9-ы орташа ластанған қатарында. Мұндай көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Біз экология мен тіршілік нәрінің ластануына жол бермеуіміз керек. Ал бұл ретте арнайы технология ойлап табатын ғалымдардың рөлі айрықша. Оларға қолдау қажет. Осыдан 2 жыл бұрын Батухан Татықаевтың бастауы ғылым және жоғары білім министрлігі тарапынан қолдау тапты. Жаңа технологияны зерттеп, оны жасап шығару жобасына ведомство 50 миллион теңгеден астам қаржы бөлген. Альмира Оразбай, Серік Қоңырбаев, 24 кезет. Қостанай облысында алғашқы медициналық көмектің сапасын арттыру мақсатында бірнеше жоба қолға алынды. Соның аясында ол аудандарда фельдшерлік, акушерлік және амбулаториялық нысандар жаңадан салынып жатыр. Наурыз мейрамы қарсаңында осындай 4 нысан ел игілігіне берілді, оның бірі Октябрь ауылында ашылды. Жаңа ғимаратта дәрігер мен науқасқа қандай жағдай жасалған? Сюжеттен көрейік. Октябрь ауылында 2,5 мыңдай тұрғын бар. Олар 20 жылдан бері медициналық қызмет алу үшін тар әрі ескі нысанға келіп жүрді. Енді жаңасы пайдалануға берілді. Наурыз мерекесі қарсаңында біздің ауылымызда жаңа амбулатория ашылғанына біз өте қуаныштымыз. Өйткені бұрын біздің ескі амбулаториямызда жағдай онша болмаған. Екінші қабатқа көтерілу қиындық туғызатын, және оның бөлмелері кішкентай болатын. Анализдерімізді аудан орталығына барып тапсыру керек болатын. 25 адамға арналған медициналық нысанды салып, заманауи құрал-жабдықпен қамтуға республикалық бюджеттен 500 миллион теңге жұмсалған. Қазір мұнда УЗИ, зертхана, тіс дәрігеріне арналған кабинеттер бар. Науқастарда 2 жалпы тәжірибе дәрігері, акушер, фельдшер қарайды. Маман тапшылығы мәселесі де мемлекеттік бағдарлама аясында шешілген. Шымкент қаласынан 2023 жылы тамыз айында қоныс аудардық. Оңтүстіктен солтүстікке келгенде бізге барлық социалды әлеуметтік көмектер қарастырылды. Аудандық аурухананың атынан өзіндік жаңа қосалқы ақша төленді. Ауылдық әкімдіктен бізге пәтермен қамтамасыз етілді. Президенттің тапсырмасы сай, ауылдық жерлердегі медицина саласын дамыту жөнінде біраз объектлер салынып жатыр. Тек Қостанай облысы бойынша 25 объект салынатын болады. Төртеуі толығымен құрылысы бітірілді. Облыс әкімдігі келер жылдың соңына дейін өңірде осындай тағы 21 медициналық нысанның құрылысын аяқтап, ел игілігіне беруді жоспарлап отыр. Талғатбек Абдығожа, Наталья Строкова, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Наурызнама 10 күндігі бойынша бүгін ынтымақ күні. Павлодардағы мерекелік шараға шетелдік студенттер белсене қатысып жатыр. Олар Нигерия, Пәкістан, Ауғанстан, Монголия және Қытайдан келіп білім алып жатқан жастар. Көктемнің шуақты мерекесін тойлауды өңірдің барлық ауданы бастап кетті. Аймақтағы атмосфераны тілшіміз Қарлығаш Қасиетова жеткізуге дайын. Қарлығаш, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Ұлыс оң болсын. Шетелдіктер жалпы қалай тойлап жатыр? Қайырлы
бүгін, ұлы соң болсын. Павлодарға шетелден келіп білім алып жатқан жастар өте көп. Олардың кейбірі мұндай мерекенің барын біле қоймайды. Араларында алғаш рет тойлап жатқандар да бар. Менің бір байқағаным, шетелдік студенттерді ең бірінші қазақтың ұлттық киімдері қызықтыратын сияқты. Себебі бәрі бірдей қазақына күшті киінген, және де ұлттық ойындарға белсене қатысуда. Наурыз арқылы олар ұлтымыздың тарихымен, салт-дәстүр, әдет-ғұрпымызбен тереңірек танысады. Мереке құтты болсын, мен қазақтың ұлттық киімдеріне қызығам, әдемі және киіп жүруге қолайлы. Менің есімім Фирдаус. Маған қазақтың салт-дәстүрлері өте ұнайды. Мен бауырсақ, ет сияқты тағамдарды жақсы көремін. Бауырмал халыққа ризашылығым шексіз. Менің елімде Мәуліт, Рамазан сияқты басқа да діни мерекелер тойланады. Маған сіздердің Наурыз мерекелеріңіз өте қатты ұнайды. Бәрі көңілді өтеді. Ертеде Наурызды тойла 10 күнге жалғасқан деседі, және оны Наурызнама деп атаған екен. Қайта жаңарып жатқан мерекенің әр күні белгілі бір тақырыпты қамтыған. Бүгін Наурызнама 10 күндігіне сәйкес ынтымақ күні. Атайтып тұрғандай, ынтымақ бірлікке, татулыққа бастайды. Жалпы халықтардың бір-біріне деген сый құрметін арттыруға негізделген. Өздеріңіз білесіздер, бұл ұғымның мәні мен мағынасы қазір өте терең. Осы орайда мен зиялы қауым өкілдерін сөзге тартқан едім. Ендеше бірге тыңдайық. Бүкіл елімізді бүгінгі ұлысымылығы Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Әрбір күнде өтетін шараларымыз. Бүгін біз ынтымақтан тойлап жатырмыз. Мысалы, шетелден келген, әсіресе өзге Африка еліне, Палестина, Ауғанстан еліне келген студенттеріміз бүгін ынтымақтастығымызды білдіріп, дастарханымыздан дәм таздырып, ұлттық ойындарға қатыстырып, ынтымақтың не екенін түсіндіріп жатырмыз. Жалпы Павлодар халқы мерекені ертең орталық алаңда тойлайды. Басты мерекені ал бүгін қаланың 14 шағын ауданында киіз үйлер тігіліп, сахналық көріністер әзірленген. Жастарға арналып Ертістің жағалауында алты бақандар орнатылды. Көпшілік назарына эстрада жұлдыздарының қатысуымен концерттік бағдарлама, қолөнер шеберлерінің жәрмеңкесі, танымдық көрмелер мен ұлттық спорт түрлерінен жарыстар ұйымдастырылды. Ал қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар, менің артымда ұлттық ойындардан жарыс өтіп жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Наурыз құтты болсын. Барша ақпаратымызға рахмет. Ынтымақ күні мәдени мұрамызды қадірлеп, бір-бірімізге деген құрметті арттыру тілек бар. Сізге рахмет. Таразда садақ ату салтын жаңғыртып жүрген шеберлер тұрады. Бірі шеберлік өнерін дамытса, енді бірі аймақта алғашқы садақ ату орталығын ашып, балаларды мергендікке баулып жүр. Шеберлер туралы тілшіміз Мерей Байет айтып береді. 45 градусмен тартқан кезде, это бір 100 метрге барады. Нұрмахан Ахметов садақ жасауды 10 жыл бұрын бастаған. Қырғызстанда өткен алғашқы көшпенділер ойынан соң садаққа деген құлшынысы артыпты. Айтуынша, елімізде ұлттық жәдігерді жасайтын шебер аз. Сондықтан шағын шеберхана ашып, қолда бар құралмен садақ жасап жүр. Бірақ саны мен сапасын арттыруға арнайы құралдың жоғы қол байлау, дейді шебер. Ағаштарды тура кесу үшін өзінің циркулярка дейді, циркулярный пиласы дейді, арасы, сосын сүргілеу станогы, қысатын құрал жабдықтар керек, сосын ағаштың өзі, сосын бұл жерде жасауда қымбат дүниесі бұл желіміз. Сапалы желімді алу үшін бұл енді сол шетелге жүгінеміз. Нұрмахан аймақтағы спорттық және дәстүрлі садақ ату федерациясын ашқан, ал Индира Меңілбаева Тараздағы тұңғыш садақ ату орталығын құрды. Бір қызығы, оның садақ спортына келуіне дертке шалдығуы әсер еткен. 24 жыл бойы ұстаздық еткен ол, бірде жүрек ауруы барын біледі. Дәрігерлер оның емі садақ ату екенін айтқан. Дәрігерге барам, сөйтіп жүгенімде, ол кісілер маған жүрегіңіздің бір клапан әлсізденген деп айтты. Және бұл хабарды есту мен үшін әрине ауыр болды. Сонда да өзім бірінші қортып алайын деп туысқандарым ешқайсысына айтпадым. Өзің түсіріп алсаң, сол ауруға берілесің, өзіңді жетектеп алып шықсаң, сол ауруды жеңіп шығуға болады. Мергендікті дәріптеп жүрген бұрымдының 20-дан аса шәкірті бар. Орталығының ашылғанына көп болмаса да, шәкірттерімен өзі жарыстарда топ жарып жүр. Мергендіктің өзі екі түрі болады: көз мерген және қол мерген. Мен көзім алыстан көрмейді, бір метрден ары адамның бетін толық көре алмаймын.
екеуі екі түрлі көреді астигматизмнен. Аймақтық жарысқа шақырды. Көзім көрмесе де қыздар ішінде бірінші болдым. Осы садақ әлеміне жақында келсем де, бұл мен үшін үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. Индира оқушыларының арасынан әлем шыңын бағындыратын спортшылар шықса дейді. Бүгінде ол дертінен айығып қана қоймай, ұлттық спортты ұлықтап жүр. Мерей Баят, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кезет. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 171 күн қалды. Биыл 8-ші 14-ші қыркүйек аралығында айтулы шара өтеді. Көшпенділер ойындары ұлттық спорт түрлерінен әлемдегі ең ірі жарыс саналады. Бүгін Экспо халықаралық көрме орталығында жарысқа қанша күн қалғанын көрсетіп тұратын кері санақ тақтасы ресми түрде іске қосылды. Қазір салтанатты шарадан әріптесім Риат Шони тікелей байланысқа шығуға дайын. Риат, қайырлы күн, ұлысы оң болсын, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Жанар, рахмет сізде, өзіңізде осы ұлыстың ұлы күнімен ашын жүректен құттықтаймын. Енді 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына қанша күн қалған санап тұратын, көрсетіп тұратын кері санақ тақтасы ресми түрде жаңа ғана ашылды. Оның ашылу салтанатына мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов, спорт және туризм министрі Ермек Маржықпаев және Түркиядан арнайы келген дүниежүзілік этноспорт конфедерациясының президенті Билал Эрдоған, Құрманбек Тұрғынбек бастаған Қазақстан құрамасы және америкалық ковбой Лед Хаул бастаған ақыш көкпаршылары қатысқан болатын. Енді санақ тақтасы асық пішінде жасалған, оның биіктігі шамамен 2 метрге жуықтайды. Енді этноспорт ойыны, көшпенділер ойыны биыл қыркүйек айында 8-14 қыркүйек аралығында Астана қаласында өткізілетін болады. Осы ойынды ұйымдастыру дирекциясының вице-президенті Мұратбек Қыпшақбаевтан алдын ала сұхбат алған болатынбыз. Қанша мемлекет қатысады, кімдер қатысады, ойын түрлері қандай болатындығы жөнінде сол кісінің сұхбатын да көрсек. Біз 100-ден астам елді қатысады деп күтіп отырып, қазіргі таңда 127 елге біз шақыру қағаздарын тараттық. Оның ішінде 60-ға жуық ел өзінің нақты қатысатын осы қағаз жүзінде дәлелдеді. Өздеріңіз бүгін көріп отырсыздар, сол дүниежүзілік ойындарына 171 күн қалды. Міне кері санақ таблосы бүгін ашылды. Үш бағытта өтеді. Өздеріңізге естіп жүрген шығарсыздар, ең бірінші бағыт ол спорт бағыты, одан кейін мәдениет және ғылым бағыты болып, үш бағытта 5-ші көшпенділер өтеді. Көшпенділер ойындары Астанадағы 6 бірдей спорт кешенінде өткізіледі деп жоспарланып отыр. Оның ішінде Астана Арена стадионы, Қазанат ипподромы, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайы, Алау мұз айдыны және Қазақстан жеңіл атлетика спорт кешені мен Думан кешені сынды бірқатар нысандар жоспарланып отыр. Бұнда енді көкпар, арқан тартыс, тоғызқұмалақ, асық ату, күрес түрлерінен жарыстар өтетін болады. Жалпы көшпенділер ойындары бірінші кезекте халқы көшпенділер өркен мұрагерлер болып табылады. Бірақ оған қарамастан Астанада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына әлемнің түкпір-түкпірінен, соның ішінде көшпенді емес халықтың командалары қатысады деп жоспарланып отыр. Оның ішінде енді мұхит асып келетін Америка құрама штаттарының ковбойлары бар. Олар биылғы жылыда көкпар тартпақ жоспарда. Айта кету керек, олар бұған дейін ақштың көкпар ұлттық командасы 2018 және 2022 жылдары дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысқан болатын. Неке мұхиттың арғы жағында да ұлттық спорт түріне деген осындай асқан қызығушылық танытып отыр екен. Енді айта кету керек, осы ойындарда жалпы жиынтығы 110 медаль сарапқа салынатын болады. Әріптестер, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Риат, ақпаратыңызға рахмет. Мақсат енді көшпенділер ойыны арқылы өзіміздің ұлттық спортты дүниежүзіне жалпы насихаттау ғой. Олай болса, алда болатын сайыстарда тек сәттілік тілейміз. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Риат Шони болатын. Біз жалғастырайық. Атырауда ұлыстың ұлы күні қарсаңында ұлттық спорт ұлықталды. Қала тұрғындары асық атып, ләңгі теуіп, арқан тартып жарысты. Ал ауыл жастары көкпар ойнады, ұлттық құндылықтар жаңғырған мерекелік іс-шара туралы тілші тарқатады. Қайырғали Смағұлы алаңына жиналған қала тұрғындары алдымен арқан тартысты, кейін мергендер асық атып, ептілер ләңгі теуіп жарысты. Ал есепке жүйрік балалар тоғызқұмалақ ойнады. Соңғы жылдары балалардың тоғыз құмалаққа деген қызығушылық артқан. Былтыр Таразда өткен Қазақстан чемпионатында атыраулық екі студент алтын медаль иеленсе, Алматыда тұңғыш рет өткізілген әлем чемпионатында Мадина Есқайырова жүлделі үшінші орынды қанжығасына байлаған. Бұл да ұлттық спортты дәріптеу мақсатындағы іс-шаралардың жемісі дейді ұйымдастырушылар. Ұлттық
Наурызнамаға сәйкес ұлттық спорт күнінде қала іргесіндегі Жаңаталап ауылының жастары көкпар тартты. Жаппай көкпарда балуандар жеке жүріп жарысты. Әр салымға ақшалай сыйлық табысталды. Қазір 50-ге жуық шабандоз балуан көкпаршыларға қатынасып отыр. Тәуелсіздік алғаннан кейін ұлттық спортымыз дамып келеді ғой. Сол өзіміздің ұлттық спортты одан арғы насихаттап, өзіміздің осы ұлттық спортымызды дамытып, ауылдарда, елдерде, елді мекендерде соған орайлас ұйымдастырылған шара болды. Қазір өңірде ат спорты қарқынды дамып келеді. Бүгінде әр ауылда бір-бір көкпар командасы бар. Атбапта бәйгеге қосып жүрген жігіттер де көп. Аттың жалында ер жеткен жастардың ұлттық спортқа деген қызығушылығы көңіл қуантады. Асланбек Шығырайбек, Байзақов, 24 кезет, Атырау. Парижде ЮНЕСКО өкілдері Наурыз мерекесін атап өтті. Түрлі ұлт пен ұлысты үйістірған ұлық мерекеде дипломаттар дастархан жайып, жеті түрлі дәмнен Наурыз көже әзірлеген. Концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, әсем ән, көркем би мен мерекенің көркін аша түсті. Шарада Қазақстандық астанасы саз ансамблінің әртістері де өнер көрсетті. Наурыз мерекесін әлемде 300 миллионға жуық халық тойлайды, ал ресми түрде Азияның 12 елі Үндістан, Қытай, Түркия мен Ирак жұрты атап өтеді. Биыл бұл тізім жаңарып, қатарына Монголияда қосылды. Монголияда жыл сайын дәстүрлі Наурыз мерекесін атап өтетін қазақтардың үлкен қауымдастықтары бар. Бізде олармен бірге ұлық мерекені атап өтіп, әрі қазақтың бай мәдениетімен танысуға мүмкіндік аламыз. Енді Наурызды ресми тойлайтын елдер тізіміне кіретініміз бізді ерекше қуантады. Мен наурызнама тұжырымдамасын ерекше құрметтеймін. Көктемнің келуімен басталатын осы мерекеде тек жақсы ойлар ойлауымыз керек. Әсіресе бұл бастама біз өмір сүріп жатқан қиын заманда өте маңызды. Сондай-ақ осы мерекені атап өтетін елдер тізімінің кеңейгенін де қуантады. Әзірге айтарымыз осы, құрметті көрермен, тікелей эфирде әрі қарай хабар арнасының әз Наурыз мейрамына арналған арнайы телемарафоны жалғастырады. Әріптестеріміз 5 сағат бойы тікелей эфирде мерекелік шаралардан хабар таратады. Олай болса, өткізіп алмаңыздар.